Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Жұманың кешінде әдеттегідей жүздестік эфирде әділетті қоғам хабары. Әкенің қоғамдағы рөлі қандай, атам қазақ бала бойындағы жақсылы жаманды қасиеттерін байқаса, оны ең бірінші әке мен ата тәрбиесінен көреді. Тегіне тартқан дейді, өйткені әкесінің баласына қалдырған ең үлкен мұрасы оның жақсы тәрбиесі. Ал әке мектебінен өткен бала сол мұраға қиянат жасамауы тиіс. Бүгінгі эфирімізді әке тәрбиесі мен оның қоғамдағы зор рөліне арнамақпыз. Студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Гүлжанар Шөкеева, Батыс Қазақстан облысы қоғамдық даму басқармасының басшысы. Қош келдіңіз. Мелс Нәріков, Тасқала ауданы Мереке ауылының әкімі бізде қонақта. Нұрболат Шапиков, Тасқала ауданы Сәулет мектеп лицейінің мұғалімі, ұстаздар келіп отыр. Және де Руслан Иватов, қоғам белсендісі, ұлт жанашыры деуге келеді. Ағамыз, қош келдіңіздер. Ал енді құрметті студия қонақтары, өздеріңізге бүгінгі тақырыбымыз түсінікті болар, әкенің қоғамдағы рөлі. Былай қарап тұрсаңыз, дәл қазіргі уақытта қоғамда түрлі-түрлі жағдайлар болып жатыр. Әсіресе мына бала тәрбиесіне қатысты сыни пікірлер көп айтылады. Соның көп жағдайда себебі үйде отырған отағасы отбасының иесіне келіп тиетін сөздер. Қай-қайсысы да, қандай пікір болса да, жақсы болса да, жаман болса да. Енді өздеріңіз білесіздер, 16 маусым әкелер күні болды. Және де өңірімізде тұңғыш рет бір шаралар өткізілді. Ол туралы енді Гүлжанар Болатқызы өзіңіз бастап айтып беріңіз. Жалпы идеология тарапынан осы әкенің рөлін жоғарылату бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Рахмет. Енді биыл жалпы қазақстандық деңгейде әкелер күні аталып өтті. 16 маусым әкелер күні болып аталды. Батыс Қазақстан облысында біраз шаралар өтті, аудандық деңгейде, білім саласында, жастармен бірге облыстық форум, әкелер форумын біздер Тасқала ауданында атап өттік. Бұл облыстық форум тұңғыш рет? Тұңғыш рет өткізілді, әкелер күніне арналған тұңғыш облыстық форум біздер Тасқала ауданында. Бұрын негізі жаңағы аудандық деңгейлерде өтіп жүрді, иә? Аудандық деңгейлерде өтіп жүрді, бірақ бірінші рет жалпы ұлттық деңгейде әкелер күні аталып өткесін ресми түрде Тасқала ауданында біздер биыл өткіздік. Неге десеңіз, Тасқала ауданында бұл әкелер форумы өткізетін тәжірибе болды, жақсы жаңағы спикерлер болды. Яғни қолайлы климат болды дейсіз. Қолайлы климат болды, сондықтан біздер ақылдаса келе мына облыстық шараларды біздер қалада өткізіп жүрік қой. Енді форматын кішкене өзгертіп, локациясын өзгертіп, биыл біздер жаңағы Тасқала ауданында өттік. Өзімізбен бірге зиялы қауым өкілдерін апардық, жастарды апардық. Сол жақта бір үлкен ой бөлісіп, сондай әсерлі бір шара өтті деп есептеймін. Ал енді біздер, Гүлжанар Болатқызы, сөзіңіз аузыңызда, біздер көп жағдайда шара деген кезде әуендетіп, ән салып, би билеп, сөйтіп өткіземіз ғой. Мына шараның маңыздылығы, тәрбиелік маңыздылығы зор ғой. Сондықтан да жік-жігімен айтып беріңізші, қалай өтті? Бұл жерде әкелер шақырылды ма, бір сынақтардан өтті ме, сұрақтар қойылды ма деген сияқты? Негізі біздер бірінші рет ана күнді атап өттік. 8-ші халықаралық әйелдер күні бар ғой. Сонымен қатар 12-ші мамыр күні ол жаңағы жалпы ұлттық деңгейде аналар күні деп атап өттік. Бекітілген 16 маусым әкелер күні деп бекітілген. Негізгі жаңағы формат болғанда біздер үлкен формат жинаған жоқпыз. Белгілі-белгілі облыстан барды әкелер, сол жақтан Тасқала ауданының белгілі-белгілі әкелері қатысып, мына ардагерлер бар, жаңағы жастар қатысты, жастар қатысты. Соның ішінде жаңағы 10 жаңағы ұрпақ жақсы тәрбиелеген өнегелі әкелердің тізімін жасап, алғысымызды білдіріп, әкім атынан алғыс хат тапсырдық, марапат тапсырдық, сөйтіп әкелердің беделін бір көтеріп тастадық деп айта аламыз. Толық айтуға болады. Толық айтуға болады. Сондай өте маңызды, терең ойлар мына бүгінгі шақырып отырған спикерлеріңізді сол жақта қатысып, өз ойларын бөлісті, баяндама жасады. Тасқаладан келуі де тектен тек емес, себебі форум ең бірінші Тасқалада облыстық деңгейде өтіп отыр. Біріншіден, екіншіден жаңағы қолайлы климат сол жерде бір елге үлгі болатын әкелердің көп орналасқан жері деп айтуға толық негіз болатын болар. Көп-көп рахмет, енді тағы жалғастырайық. Бұл жерде енді бір ерекше жағдай.
ауыл әкімінің осындай отбасылық құндылықтарды насихаттау, тәрбиелік маңызы бар тұстарды айшықтап, үнемі қолдап жүруі көп кездесе бермейді. Бар, бірақ көп кездесе бермейді. Енді Елсіз Жасанғалиұлы, сіз өзіңіз айтып өтіңіз, мына ауыл әкімі ретінде осы әкелердің рөліне, әкелердің тәрбиесіне қатысты мәселелерді қаншалықты көтеріп жүрсіз? Қателеспесек, бір ғылыми жұмыстармен де айналысатын сияқтысыз осы тұста. Көп рахмет, Бағдат. Енді бұл жерде ғылыми жұмыс деп айтуға келмес, дейтұрған менде ауылдық округте енді осындай қызмет атқарып отырған жерде сол елдегі болып жатқан жалпы қоғамдағы дүниелерді зерделеп саралап отыруға тура келеді. Мысалы, бұл бүгінгі көтеріліп отырған әкелердің тақырыбы үлкен ауқымы зор тақырып па. Ол деген бір бағдарламаның аясында да сыймауы мүмкін, кешегі бір форумда да айтылмай қалатын, яғни айтамын деп қалатын заттар көп болады. Ол өмір болғасын жерде ол сол адаммен өмірмен бірге жасасып келе жататын үлкен тақырып. Мысалы, осыдан мүмкін 20-30 жыл бұрын ба, 50 жыл бұрын ба, мысалы, әкелер форумы деген дүние өтпейтін. Ол ешқандай бір күн тәртібінде болған мәселе емес еді, бірақ қазіргі уақытта осы гендерлік саясат дейміз, басқа дейміз, мысалы, кейде ойлаймыз, бұл гендерлік саясат деп біздер көбінесе жаңағы аналар қауымының, әйелдер қауымының мәселесін көбірек айтылып кетті, әкелер қауымының мәселесі айтылмай қалды. Былайғы айтқанда гендерлік саясатта екеуі де бір дүние. Енді отбасы тақырыбы деген, отбасы құндылықтары үлкен нәрсе ғой. Жаңағы ғылыми жұмыс деп жатсыз, ғылыми жұмыс емес, ол кәдімгі баяндама жасадық. Күнделікті өзіміздің деген ауылдағы болатын нәрсені зерделеп, баяндама жасаған жерде құр жаңағы әншейін бір қағазды оқып кету емес, енді өзіміздің ауылымыздағы жағдай қалай деген дүниеге келіп тоқталдық. Мүмкін соның баяндаманды ұтымды сол болған болар деп есептеймін. Мысалы, біздің ауылда Мереке ауылдық округі ауданымыздың ең шалғай орналасқан ауылы, сол 150 үй отбасы тұрады, сол жерде түтін түтіп отыр, 150 үй. Соның қарадық енді, негізгі мен сол форумдағы жасаған баяндамам қазақ қоғамындағы кенже баланың орны деген дүние болатын. Бұл жерде ең бірінші кенже бала туралы әңгімені айтпаспын, отбасы деген ұғымға түсінік беру керек. Қазіргі жалпы қазіргі қоғамда бір отбасыны бір қасаң жүйеге салып тастады, яғни ол деген өзім, жұбайым и сосын балаларым деген сияқты. А негізгі дәстүрлі қазақ қоғамында ол деген атасы мен әжесі, келін баласы, немерелері, тіпті шөберелері бір үйде жаңағыдай отыратын еді. Ал қазір олай емес, жаңағы байқайсыздар ғой, мысалы бөлек тұрады. Иә, бөлек тұрады. Әлеуметтік желіге де салады, мысалы фотоға түседі, фотостудияға барады да жаңағы бала шағасын фотоға түседі де менің отбасымды салып қояды. Сонда әжесі қайда қалды? Оның былайғанда бірге тұрған үйіндегі мысалы қайнағасы болуы мүмкін, немесе қайнапасы мүмкін, қайын сіңлісі, қайнысы болуы мүмкін деген сияқты. Оларды қоспайды, тек қана өзің салып қояды. Менің отбасым деп болды. Эгоизм бір жағынан. Енді соны зерделедік. Мысалы біздің ауылда 51 жастан асқан, 65 жастан асқан 51 отбасы бар, қариялар бар. Соны осы 51 үйге зерттеу жүргізіп көрдік әріптестермен бірге. Яғни ата әжелер ғой. Ата әжелер, жаңағы 51 үй ата әже бар да, соның 21-інде жаңағы бала шағасыз кемпір шалдың өзі тұрады. 24-і бала шағасымен тұрады, екеуі қыз күйеуімен тұрады, екеуі жаңағы үйленбеген енді кәрі адамдар. Сонда көп жағдайда дәл қазіргі қоғамда бала шағасынан бөлек тұрушы ата-аналар көп. Көп. Мысалы, сол 40% құрайып отыр біздің ауылда. Енді бұл жерде енді оның қазбалап білетін болса, оның неге деген ар жағында сұрақ болады ғой. Оның бәрі деген бала шағасымен жаңағы сыйыспай, бала шағасымен бір келісімге келе алмай жатпаған болар. Бұл жерде ең бірінші фактор жұмыссыздықты азайтуға болады ауылда. Яғни тұрмыстық жағдайға байланысты. Қалаға кетеді. Қалаға кетеді, басқа жаққа кетеді. Оның артынан жаңағы сол ауылда өзіне үйреніп қойған, былайғанда өзінің туған жері, өзінің туған мекені ағайындарының арасынан көшкісі келмей отқан жаңағы ата мен әжелер. Ол да бар. Онда ескеру керек дейсіз ғой, сыйыспай, я болмаса бір айқай шумен кеткен емессіз. Онда ескеру керек. Әртүрлі факторлар болады ғой, адам болғасын. Негізгі фактор сол деп есептеймін. Көп рахмет. Енді тақырыбымызды одан әрі жалғастырайық. Нұрболат Мәселұлы, сіз енді мектеп лицейдің өз қызметінде сіз мұғалімсіз, ұстазсыз, жаңағы бала тәрбиесінде үлкен зор маңызға ие мамандық қой. Қалай жалпы мына лицей қабырғасында әкенің рөлі қаншалықты насихатталады? Жалпы бұл енді қоғамдағы өте маңызды
мәселе деп есептеймін. Бірақ ол мәселе бойынша біздің мектебімізде ол жұмыс жүйелі түрде өткізіледі деп айтуға болады. Көптен бері. Осыған дейін де өтіп келе жатыр. Көптен бері. 2-3 жылдан бері біздің мектебімізде әкімшіліктің ұйымдастыруымен, мұғалімдердің өздерінің инициативаларыменен, бастамасыменен отбасы күні, мамыр айында отбасы күні, одан кейін 2-3 жылдан бері әкелер форумы өткізіліп жүр. Әкелер форумы дәстүрлі түрде өткізіліп жүр. Кездесулер, өзімде сол форумдарда спикер болып бірнеше проблемаларды көтеріп жүрдік. Ал енді сол форумдар баяндама оқу сондай мен шектеліп кете ме? Я әкелерді марапаттау мысалға қандай бір? Марапаттау баяндама деген жоқ. Біздерде негізінен ол форумдарда әкелердің жетістіктерін, әке менен баланың жаңдай байланысы туралы, содан кейін жаңдай бірнеше топтарға бөліп, әкелер менен нелердің оқушылардың жаңдай қандай да мәселелерге өздерінің пікірлерін айтып, сондай бағыттарда өткізіп жүрміз. Яғни интеллектуалды түрде жаңағы. Иә, интеллектуалды қазіргі неге сай ғой, енді интерактивті дейміз ғой, интерактивті түрде. Одан басқа жаңағыдай отбасы күні өте жақсы дәстүрде болады біздің мектепте. 3 жылдан бері өткізіліп жатыр. Ол мамыр айында бүкіл отбасы болып, әрбір сынып өздерінің отбасыларын шақырып, осы жерде қой сойылады, киіз үйлер көтереді. 2-3 сынып болып, кәдімгідей ата-аналары киіз үй көтеріп, әкелері өздерінің өнерінің қандай өнермен айналысады. Мысалы үшін бізде ол да жаңағы былғарымен айналысатын, ат белгілікпен айналысатын әкелер болса, ұлттық құндылықтарды насихатталады. Құндылықтарды насихаттау. Биылғы жылы мысалы үшін әкелер бір әке жаңағы қозы шығарып, жаңағы қозы көтеру болды балдардың арасында. Жалпы осындай шаралардың өзі жаңағы ұлттық құндылықты дамытады, балдардың арасында, әке менен баланың арасындағы байланыс, отбасылық құндылықтарды жаңағы нығайтады деп есептеймін. Бұның өзі негізінен мектептен жаңағы бастама алу керек. Бірақ енді бір айтып кетермін осы бағытта. Әрине, баланың тәрбиесінде мектептің рөлі жоғарыда, бірақ негізгі тәрбие ол отбасында беріледі. Отбасында үйде беріледі. Мектеп тек қандай да бір оқылық болса, тағы бір нәрсе болса, мектеп көмектеседі, коррекция жасайды деуге болады. Негізінде, негізгі тәрбие ол отбасында. Жаңағы айтып кеткен мәселелер бойынша да қозғалатын болсақ, неге қазір ата-аналардан бөлек тұрады деп, ол тіпті экономикалық дамудың өзінде айтып кетуге болады. Қазір көпшілік ата-аналар, менің байқауымша, тіпті қала емес, ауылда да әлеуметтік жағдай дұрысталған сайын, газ бар, бұрынғыдай су тасымайды, тағы басқа нелер жоқ, өздері бөлек тұрып балдармен. Келінің қажеттілігі көп емес болғасын дейсіз. Солай да болар. Солай да ол өзіңіздің пікіріңіз. Руслан Өтегенұлынан сұрайық. Жаңа ұлттық құндылық дегеннен шығады. Әрбір нәрседе қазақтың иісі шығып тұруы енді қай жерде де маңызды. Өзіңіз не ойлайсыз? Жалпы мына қоғамдағы қазіргі болып жатырған жағдай, агрессияға бейімделген жастардың көп жағдайда проблемалар, осы ұлттық тәрбие, сана, сабырлық деген дүниелерді, дүниетанымдарды білмегендіктен бе көп жағдайда осыған шырап жатырмыз ғой. Ал енді осындай келеңсіз жағдайлар деп айтайықшы, болдырмау үшін осындай форумдармен ғана шектеліп қалу дұрыс па? Ол енді біздер шыны керек үлкен мәселе бұл жерде қозғалып отыр, сондықтан да бұл жерден мен әлеуметтік желіде де басқа кезде де осы мәселені қозғап жүрмін. Өйткені біздер мына 70 жыл орыс боламыз деп әлектендік. Енді міне арабтарға еліктеп жүрміз. Араб боламыз деп. Бұл енді қазіргі кезде проблема. Қазіргі кезде. Сондықтан да біздер өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды ұлықтай алмай, содан алыстап кеткен кездеріміз көп. Бана айтып жатыр ғой, кіші ұл деп. Бұл енді жаңағы семьяда, жанұяда ең тәттісі ғой. Иә, тәттісі, сонымен қатар сол шаңырақты ұстап қалады деп солай бұрыннан ата бабамыз солай шешкен ғой. Сондықтан да біздер құрымына құрымды ұстап қалу үшін. Иә, сондықтан да біздер кейбірде өзіміздің ата бабамыздан қалған дәстүрлерден алшақтап жатқан сияқты болып көрінеді. Өйткені мысалы әже мен атаның бауырында болған, соның тәрбиесінде болған бала қашанда мейірімді болып келеді. Сосын бір өзінің табиғи таланты болады, бір өлең жазса да, ән айтса да. Сондықтан оның сөздік қоры да көп болады. Мен әлі күнге есімде, мысалы мен адаммен тұрдым ғой, ана кішкентай қызым, сол жаңбыр жауып жатса, қайырымен жаусын деп қояды. Баланың ниеті ғой, сонда әжесінен естігендері ғой. Сондықтан да біздер
әке анадан көп қазықтан ажырап, жерде сонымен қатар енді урбанизация да бар. Қалаға көп. Онда ескеру керек. Онда ескеру керек, қалаға көшіп кеттік. Қалада да қарбалас, әркім жаңағы күйбеңкерлікпен, жаңағы қутырлықпен жайғалып атады. Мысалы, менде мектепте менің қазір 9-шы сыныпты бітірген ұлым бар. Мысалы, соның жиналысына барғанда да, мысалы, 95% жаңағы әйелдерден бір келіп отырады. Аналар. Аналар келіп отырады. Мысалы, ер азаматтар көпшілігі болмайды, жаңағыдай оған қатыспайды. Мұның өзі де үлкен бір сын болу керек. Сондықтан бұдан біздер бұлай болып, жаңағыдай ұрпақтың тәрбиесінен алыса кетуге болмайды. Өйткені ол елдің ертеңін елеңдемесек тағы болмайды. Көп рахмет. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, кенже баланың өзінің рөлі бар. Енді үйдің үлкен баласының да рөлі бар. Қазақта бір қалай деп айтамыз, пайдасы да бар, зияны да бір фактор бар. Үлкен баланы ата мен әжеге береді. Ата мен әжеге береді. Жоғыл жаңа айтқан, өзіңіз айтқан, тәрбиесі жақсы болуы мүмкін, талапты, ынталы бала болуы мүмкін, зерек болуы мүмкін. Бірақ үлкен кісілер дүниеден өткеннен кейін ол бала не әкеге, не шешеге бағынбайтын да жағдайлар көп. Ол менің мойнымда да бар ол. Бар ма? Бар. Мен өзім сондай бала болғасын айтып жатырмын. Жалпы сіз жалғай беріңіз. Ал енді сонда мен үлкен қызым да сол жаңағы енді әжесінің бауырында болды ғой. Әжесінен Алла тағаланың өзінің бір несі болып тұр ғой. Әжесінен алмайды. Ана аппақ кемпір аппақ қыз деп анамда марқұм жаңағы бір жерге барғанда соны дәреже қылып білестіріп баратын еді. Өзіме ұқсайды. Иә, өзіме ұқсайды дейді. Соны 6 айлығынан бастап бауырына алып сөйтіп өсірді ғой. Енді кейбірде сол жаңағы бірдеңе сұрасаң сіздің жақта тұр дейтін де кездер болатын еді бала кезінде. Сондықтан да қазірдің өзінде де мысалы енді қыз бала болғанмен де мысалы анасымен анасы да бір әпкесі сияқты қарап вот сондай бір нелер. Әкесімен ойнап қоюы мүмкін жаңағы. Бірақ бұл жерде мен ойлаймын мысалы енді бәрімізде Алла қосса ұрпақ өсіріп отырмыз, Алла қосса амандық болса енді ата әже боламыз ба деген үмітіміз бар ғой. Сондықтан да мен кейбірде ойлаймын, бұл жерде ана үлкен кісілер қанша дегенменде анаң бар ғой, ойбай әкең бар ғой деп кішкентай қанша дегенменде баланы дейтін өзіне тарта бермей, кішкентай болса да ортада шекараны ұстап отыруға тиіс деп ойлаймын. Мысалы жаңағыдай әркімнің отбасында өскен жақсы дейсіз ғой баланың. Бала кезінен бастап әкесінен анасынан жаңағыдай суынып кетпеу керек, алшақтамау керек. Сол бағытта да мысалы бізде ескергеніміз өте жөн деп мен өз басым есептеймін. Бұл енді мен өзімнің түйгенім ғой жаңағы. Мысалы мен анаммен тұрғаннан кейін мысалы үлкен қызым, мысалы мен ана екі қызымның үлкені мысалы кішкентай анасымен ондай қарым қатынаста болмаймын да, кіші қызым мысалы анасымен кәдімгі сондай бір өте тығыз қарым қатынаста. Жақсы, рахмет. Гүлжанар Болатқызы, енді мына жаңа айтып жатырмыз ғой, ауданды өткізіп жатырмыз деп шараларды. Иә, қалай дегенде де енді қасиеті бұзылмай құлпы сақталған ауылдық жерлерде аз да болса бір ар намыс дегендердің сақталатын жері ғой. Қазір мына көп проблема қаладан шығып жатыр ғой. Қаланың балалары. Қалалық деңгейде қаншалықты осы әкелерге қатысты бір шаралар өткізу, бейнероликтер ме, я осындай бір тәрбиелік маңызы бар хабарлар ма, бір енді насихат жақсы жүру керек қой, енді сіз идеология саласынан болғасыз. Қала бойынша қандай жұмыстар жүреді? Рахмет. Енді мына отбасы күн деп айтып жатыр қой, аудандық деңгейде, қалалық деңгейде де шаралар өтіп жатыр. Енді Орал қаласының әкімшілігінің ішкі саясат бөлімі бар, олар да өз тараптарынан біраз шаралар өткізді. Білім саласында да мына тәрбие сағаттары өтті. Әке Асқар Тауым деген атауымен мектептерде бала бақшаларда да осындай тақырыппен шаралар өтуде. Жаңа барлығы мектеп деп отыр, бала бақшадан да бастай беруге болатын сияқты бұл мәселені. Әрине, бала бақшадан айтады ғой, бала тәрбие тал бесіктен деп. Сондықтан бұл мәселе өте өзекті. Мына біздің жастар ресурстық орталықтары бар аудандарда, қалаларда, облыстық деңгейінде. Сондықтан мына әлеуметтік желіде біраз қазір айтады ғой видеоролик деп, сондай үлкен контент қалыптастырдық. Бұқаралық ақпарат құралдарда жарияладық. Бірінші рет жаңағы отбасылық құндылықтан бастап әкенің рөлін, әке Асқар Тауым, ана жаңағы мөлдір бұлақ, бала жағасындағы құрақ деген сияқты отбасы
мықты отбасы, мықты мемлекет деген, мемлекеттің тірегі деген сияқты осындай идеологиямалармен біздер біраз шара өткіздік. Негізгі енді былай айтып келгенде, ер баланың тәрбиесі өте маңызды, соған ер балаға әрине әке керек. Әрдайым қазақ анау заманнан бастап ер баланы намысшыл, рухы биік, сен елді қорғайсың, ел қорғаны деп тәрбиеледі, санаға құйды, сондықтан батыр боласын деп. Ана ата бабамыз туралы, біздің батырларымыз туралы жаңағы ертегілер айтып, дастандар айтып, осылай ұрпақ тәрбиелеп келеді. Бірақ енді қазір мына жаһандану заманында шындық керек, жаңа әріптестеріміз айтып кетті ғой, спикерлер. Жаһандану заманында бір үлкен үдеріс процестер жүріп жатыр. Оған әлем деңгейінде, оған енді мемлекетті төтеп беру үшін мына шараларды қабылданып жатыр ғой, әкелер күні, аналар күні деп айтып жатыр. Сіз дұрыс айтасыз, енді біздер аналар күнін, 8-ші халықаралық әйелдер күні, гендер саясат деп жатыр, біздің әкелеріміз тыс қалып қойған сияқты. Енді соған мемлекет үлкен көңіл бөліп, осындай күнді атап жаңағы белгілеп берді. Бір енді ол күнмен көп дүние шешіліп кетпейді, бүгін ертең деп айтпасақ та, бірақ деген енді дұрыс айтады, бәрі отбасынан басталады деп. Мына енді Жапон халқы, Қытай дейік, мына Азия мемлекеттерінде жаһандану заманында мына даму процестері, технология еніп бірге жаңағы олар, бірақ ұлттық құндылықтарын жоймаған, ұлт болмысын жоймаған мемлекеттер өте көп. Сондықтан біздің мемлекет басшымыз әрдайымда осыған үлкен көңіл бөліп отырады. Кеше ғана Атырауда өткен 3-ші ұлттық құрылтайда осы туралы халықтың бірлігі, елдің бірлігі отбасының бірлігінен басталады. Отбасының бірлігі, отбасының мықтылығы ол көбіне әкеден басталады. Отағасы деп біздер әрдайымда қазақ қоғам әкемізді жоғары қойған, құрметтеген. Енді қазір сол модельға, әрине мына глобализация деп айтамыз, отбасы біздің өзіміздің қазақтың ұлттық отбасы моделі трансформацияға ұшырап жатыр. Сол үлкен бір жаңағы оның ішінде қауіп те бар, шындық керек. Ертең біздер қандай қоғамда боламыз деген, діңгегімізді, әкенің рөлін бұл қоғамда жоғалтып алсақ, гендер деп гендер саясатына да өте былай мұқият қарау керек. Әйел сыйлау керек орнымен, өзім басшы болып әйел азамат болып тұрып, мен әрдайымда осы бетімен кетіп қалуымыз мүмкін деген сияқты. Сондықтан отбасыдағы, қазақтың отбасындағы әкесінің рөлі сақталу керек, өзгерсе де соны сақтап қалуға тырысу керекпіз деп мен ойлаймын. Оған мемлекет тарапынан да үлкен назар бөліп жаңағы жұмыс атқарылып жатыр. Біздер мына жергілікті жерде сол іске асыру керек. Енді мына жаһандану заманы дейміз, қауіптер, мен әрдайым айтам, ол адамның санасына байланысты. Біздер енді қоғамдық даму басқармасы болғасын, біз енді қоғамның дамуымен негізгі айналысамыз. Қоғамның даму саясатымен, ол енді қоғам қалай дамиды, былай қарап отырсаң, қоғам дамығанда жақсы жаққа да дамып бара жатыр. Ол қауіпті дүниелерді де біздер көріп отырдық. Былай байқап отырсақ, әлеуметтік желіде қазір мына жаһандану, цифровизация, технология, мына әлеуметтік желі дамыған заманда мына әсіресе жастардың санасын былай ондай қауіптерден ұстап қалу өте қиын болып тұр, шындық керек, оны біздер мойындаймыз. Кеше ғана мына көріп отырдық, мына цветная вечеринка дейді. Көріп отырсыз, үлкендерімізден бастап отбасы бір көлік киіп шығып билеп, екіншіден қарап отырық, мына гендер пати дейміз, ол бізде болмаған. Барлығы пенная вечеринка деп бастайды, цветная вечеринка дейді. Сондықтан бұның бәрі енді ана жаһандану заманымен келіп жатырған дүниелер, сырттан келген дүниелерді біздің жастарымыз алып кетіп жатыр, өзінің дәстүрі сияқты. Сондықтан ол өте қауіпті, сондықтан оған төтеп беретін идеология ол біздің. Киіз үйде билеп жатыр ер азаматтарымыз. Киіз үйде билеп жатыр. Тепсе темір жетін жігіттер. Мәдениет және ақпарат министрлігі. Иә, айтты ғой, ресми мәлімдеме жасады. Балаева айтты ғой, өз пікірін білдірді. Сондықтан ол бізге жат дүние. Соның бәрін сақтап қалу үшін біздер қоғам болып, мемлекет болып үлкен біздер жұмыс атқаруымыз керек. Әркім өз
отырған ортада осы туралы айту керек. Мен әрдайымды айтам, мына тарихта үлкен бір империялар болған екен. Олар тарихта жоқ болып кеткен соғыссыз. Неге деп айтсақ, ол на Архан Памук айтады, олар өзінің дәстүрлерін сақтай білмеген, отбасылық, рухани дәстүрлерін, мәдениетін, әдебиетін сақтай білмегеннен кейін ол ұлттар на ғасыр бойында жойылып кеткен, жойылып кеткен. Оған мен тілін де қосар едім. Тілі жоғалған жұрттың өзі жоғалады деген. Оған көп дүние кіреді, ұлттық код дейміз ғой, ұлттық код. Сондықтан мына қазір кішкене есімізді жиып тәуелсіздік алғанымызға 33 жыл болды. Онан бұрын тарихымызды сіздер білесіздер. Сондықтан ұлттық идеология қазір жоқ деген адамдармен мен ешқашан да келіспеймін. Ұлттық идеология бар. Кеше үшінші ұлттық құрылтайда зиялы қауымның ролі, тарихтың ролі, тілдің орны мемлекет басшымыз атап нақты талап қойды, айтты. Тек қана мемлекет емес, қоғам бірге болып біздер осы құндылықтарымызды сақтап қалып бір бағытта жұмыс жасауымыз керек деп. Екінші кеше Наурыз болды. Бірінші рет Наурызнама. Ол да ұлттық идеологияның негізі. 10 күн атап өттік. Ұлттық киім, ұлттық спорт жаңағы таза дәстүр дәріптелді. Тек қана жаңағы концерттер бақыт қалсы емес. Терең дүниелер. Міне енді оны іске асыратын кім? Оны іске асыратын тек қана мемлекет емес, оған бізге қоғам керек, бірге отбасы керек. Мықты азаматтық қоғам, мықты әкелер керек деп мен ойлаймын. Бар ондай әкелер әлі кеште емес. Көбею керек. Көбею керек. Оны ары қарай осы мына әкелер форум аясында үлкен ауқымды дүниелерді біздер насихаттауымыз керек, проблемаларды көтеруіміз керек, ашық айтуымыз керек, қоғамға жеткізуіміз керек деп мен ойлаймын. Көп рахмет. Тақырып жалғастырайық. Енді мен өзім бір пікір білдіріп кетейін. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, көп жағдайда әкеге байланысты деп. Мына ажырасу фактылары жиіледі деді қоғамда. Бірінші мәселе. Екінші мәселе, мектептерде маргинал жастар көбейді. Мұғалімдерді тыңдамайтын, мұғалімдермен сөз салыстырып жаңағы бетінен алатындар пайда болды. Әскерімізге қарайық. Жаңа сіз өзіңіз айттыңыз, жырдастандар батырларды дәріптеп тәрбие беретін еді деп. Қазір жастарымыз әскерден қашады. Солай ғой. Қазір жинай алмай, артынан қуып, жаңағы түнгі клубтардың ішінен қыдырып жүрген жерлерінен жігіттерімізді алып кетіп жатыр. Бұл нені көрсетеді? Бұл ең бірінші кезекте үйдегі әкенің дұрыс тәрбиесінің жоқтығын білдіреді. Солай ғой. Мен осыны солай түсінемін. Егізі. Ал енді ажырасуға келетін болса, қазір мысалға Қазақстан тіпті әлемдік деңгейде де бастапқы 4-3 орындарға табан тіреп отыр дейді ажырасудан. Ол деген сұмдық қой мысалы. Ал сол әкенің тәрбиесін көрмеген, қамшысын ұстамаған дейді қазақшалап айтқанда. Және де әкенің жаңағы аяғын тыйып отыратын бір тентектік танытса жайлап қас қабағына қарайтындай балалар өспегенде ертең ол ананың жылы құшағында алақанда. Е, ана ешқашан баласын тастамайды. Ана баласына бар мейірімін төгеді. Бірақ осыны неге біздің жастарымыз, жас әкелеріміз ескермей жатыр? Қолды сілтеп кетіп қалу мәселесі мысалы отбасыларда. Енді мен бұл жерде тек қана ер азаматтарды кінәлай алмаймын. Түрлі жағдай болады енді, отбасы болғасын, қоғам болғасын. Бірақ осы проблеманың ең негізгі түпті тамырында сөзі салмақты дұр дейді ғой қазақ. Сүйекті мінезді әкелеріміздің азайып бара жатқандығында. Оны анық айтуға болады. Пікір қосыңыздар осыған, келіссеңіздер. Жақсы, келісемін. Бұл өте үлкен өзекті проблема. Себебі мына Қазақстан бойынша қазіргі ақпараттар бойынша 40% некелердің бұзылып отырғаны. Оның өзі үлкен мәселеге айналды. Себебі ең біріншісі әкелер институтына, отбасы институты туралы айтатын болсақ, негізінде дәстүрлі қоғамда әкенің рөлі, ананың рөлі өте жоғары болды. Одан кейін мына кеңес заманы келгеннен кейін, кеңес заманында мына әйел менен әкені, ер адамды жаңдай теңестіреміз деп құқықтарында осындай мәселе болды. Одан ол кезде де енді мына мемлекет кішкене жаңдай не дейді ғой,
кепілдік беріп отырды жұмысқа да, мысалы үшін мына демалуға тағы басқа да. Аз болсын, жаман болсын, жақсы болсын. Жағдай жасалып. Кеңес, yeah, жағдай жасалып отырды. Мен кеңес дәуірін жақтап атқан ешбірім жоқ, бірақ ол кезде сондай барлығында бірдей болу, кейбір тұстарында сондай енді кепілдік жаңадай деге болды. Yeah. Содан кейін мына 90 жылдар келгеннен кейін мемлекетті ыдырағаннан кейін үлкен проблема болып кетті. Отбасын асырау, жұмыстар, завод фабрикалар жабылды. Ауылда сапқыздар, қылқыздар тарағаннан кейін ер адамдар кішкене құлдырып қалды. Еңсесі түсіп кетті. Осы кезде кішкене әйел адамдардың жаңа жұмыс жоқ, жұмыссыздықтың өзі соның өзінің әсері бар деп төмендетіп жіберді. Ер адамның рөлін төмендетіп жіберді. Сонда ер адам отбасында ақша таппай қалса дәрежесі тез түсіп кетеді ғой. Солай ма? Төмен түсіп кетті, төмен. Әйел адамдар енді бірақ тек қана экономикаға тақап қоюға да болмайтын шығар, иә. Ең бірінші енді экономикалық әлеуметтік жағдайдың бәрі қалыптасады. Сананы тұрмыс билейді дейміз. Енді бұл солай ғой енді. Негізінде содан кейін енді қазір енді жағдай көп табыс тапқан жақсы көретіндер көп қой. Келе жатыр. Енді одан басқа қазіргі жаңа сырттан келетін қауіпті өте үлкен нені себебі қазір либералдық демократиялық құндылықтармен бірге өзге біздің қоғамымызға жат идеяларды көп нетті. Соның бірі мысалы үшін ЛГБТ идеялары. Ол неге бағытталған? Отбасын жою. Отбасы қоғамның негізі. Егер отбасы жойылса, онда қоғам да болмайды. Ондай қоғамды билеп төсеу насихаттаудың зардабы өте зор. Ол өте қауіпті нәрсе деп есептеймін. Ал енді осыған заңмен де тыйым сала алмай отырмыз, солай ма? Енді адам құқығы бар, басқасы бар. Ал енді адам құқығы деп онда жібере берейік. Алдындағы жаңа айттың ғой, әлеуметтік желідегі қыдырып жүрген видео тырнақшаның ішінде. Ер азамат жігіт тепсе темір үзетін, иә? Кейін тіпті өзі сұхбат берді. Мен бұдан ешқандай бір оғаш қылық көріп тұрған жоқпын деп. Осындай бір еркінсіп кетудің зардабы емес пе деймін ғой? Әрине, ол тәртіп керек қой, міндетті түрде. Заң керек сияқты, иә? Заң керек, заң керек. Сонымен қатар тағы бір мен айтайын деген, мысалы міне өткенде мен бір ұзақ жылдар мысалы неде Жапонияда еңбек еткен бір журналистің несін мақаласын оқыдым. Сол кезде мысалы Жапон елі ең дамыған ел. Олардың технологиясына тең келетін ешқандай экономикасы. Бірақ олар сонымен қатар олар ұлттық өздерінің жаңағы ұлттық нақыштарын сақтай білген. Мысалы сондықтан бұл жерде айтайын деген, мен енді бұл жерде әйелдерді кемсітейін деп отырған ештеңем жоқ. Мысалы анда ер азаматтың ер даже тіпті жаңағы жанұяның өзінде ер баланы қыз баладан артық көреді екен, артық қояды екен. Түсіндіңіздер ме? Мысалы ана жерде мысалы кейбір мысалы кәсіпорындарда мысалы дауысқа салған кезде әйелдердің дауысын тіпті шетке алмайтын кездер болады екен. Бірде бір мысалы Жапония елінде бірде бір мысалы жаңағы нені көрмейміз. Министрді көрмейміз. Бұл енді демократияға қайшы ғой бір жағынан, да? Демократияға бір жағынан қайшы ғой. Қайшы болғанмен де олар ұлттық өздерінің сақтап қалып тұр ғой. Сол арқылы. Иә, мысалы сонымен қатар, мысалы біз жерде қазір мен өзім туып өскен елім Шалпақтал ауданы, бұрын тараған. Сол кезде бізде 17 жаңағы орта мектептер болды. Орта жаңағы негізгі мектеп. Сол 17 мектептің тек қана біреуінде ғана мектеп директоры әйел адам болатын. Қазір 70-80% әйел адамдар. Қалады да сол. Мысалы ер азаматтар, мысалы мектеп директоры болды қалды. Мысалы бағана айтқандай, мына ер азаматтардың біздер рөлін тіпті мысалы негізі сонда сіздің ойыңыз бойынша әйел адамдарды жаңағы басшылық қызметтен сәл аластату керек пе? Аластату емес, мысалы қанша дегенде өзіміздің ер азаматтардың мәртебесін біздер көтеруге тиіспіз. Қашан да мысалы бұл әкең ғой, бұл деп сондықтан да бұл жерде білмеймін, жаңағыдай біздерде бір енді теңдестік деп мысалы біздер ер азаматтардың жаңағыдай алтын басын төрден емес жаңағыдай төмен сөйлейміз дейсіз ғой, иә. Ондай фактілер бар ғой енді, иә. Жаңа Гүлжанар Болатқызы күл жіберді, жалпы келіспейсіз ау деймін, иә. Жоқ, енді ондай да бар ғой, иә. Біздер мына гендер деп тұрып көп жаңағы соған үлкен мән беріп дұрыс айтады мына біздің спикерларымыз, әкенің ер азаматтың еңсесін түсіріп жердік па деген ой әрдайым да бізде, енді өзім солай ойлаймын, иә. Ерте де кеш жақсы дейді ғой, ертеден де ештен кеш жақсы деп осы тақырып көтеріп жатырғанына өте қуаныштымын. Енді әйел азаматқа келсе, бізде енді
қазақ қоғамында, қазақ тарихында болған ғой әйелдер. Домалағана деген сияқты. Тамирис. Тамирис, сосын кім, Айғаным ана, Шоқан Уәлихановқа тәрбие берген қандай мықты аналар болған Зере. Бірақ ол адамдар ер азаматынан сәл төмен ұстаған өзіне қалайды. Соны көрген Шоқан, соны көрген батырлар мықты болған. Мықты болған. Сондықтан енді былай әйел заматтарға келсе, гендерлік құрамға келсе, бізде 12 аудан пырғала болса, тек қана бір ауданның басшысы әйел адама, әйел азамат. Енді басқармалар басшысы теректің әкімі Әлия Биғазиқызы. Әлия Биғазиқызы әйел адам. Ал қалғандарының барлығы ер азаматтар. Ер азаматтар. Енді облыстық басқармаға келсек, 22 басқарма болса, оның тек қана үшеуінде ғана әйел азаматтар. Білім, стратегиялық. Сіз аргументті әдемі келтірдіңіз не болса да. Онда инвестиция қарап көрейік. 12 аудан болса, әлеуметтік идеологиялық саласының әкім орынбасарлары тек қана екеуінде ғана әйел азамат. Тасқала мен Қасталов ауданында. Сондықтан біздер енді жалпы Батыс Қазақстан облысында модель, әлгі мына гендерлік дейміз ба, мына толық сақталған деп есептеймін. Толық тұрып жіберуге рұқсат болса, бұл жерде енді негізінде жаңағыдай басшылық жұмысқа ол гендерлік жағынан қарамай, қабілетіне қарап, бұрыннан да тарихта айтып отырмыз ғой, қазақ азаматтар әйелдің ісін істей алмай қалып жатыр, жағдай бар. Қазақ қоғамында әйелді ешқашан төмендеткен жоқ. Әйел өзінің орнын білді, бірақ ол керегінде малда бақты бірге, жауға да бірге шауып жүрді. Соғысты да. Иә, соғысты да. Енді бүгінгі күнгі жаңа мектептің несін айтып жатсыз ғой. Мектепте де бір жақсы болып жатқан үрдіс ол жаңа ер азаматтардың қазір мұғалімдердің несі көбеюі, саны көбеюі, қатарының көбеюі. Оның өзі де бір үлкен прогресс деп есептеймін. Себебі енді ер адамның тәрбиесі кішкене. Уақытымызда өз мәресі жетіп қапты. 90 сөздің тауықтай түйіні болады дейді. Қысқа да нұсқа. Мықты әке болу үшін не істеуіміз керек, нені ұмытпауымыз керек, оң қанаттан бастайық аға. Ал енді ол әркім өзінен басталу керек қой, сондықтан да енді өзің жаңағыдай барынша семьяңды асырап, ішпей, жемей дегендей жаңағыдай дұрыс тәрбие беру. Дұрыс тәрбие беріп, әркім өзінен бастау керек деп есептеймін. Көп рахмет. Қысқа да нұсқа. Мен ойлаймын, мына біздің ұлттық моделіміз сақталу керек, әкенің орны әрқашанда биік болу керек, ол біздің дәстүрімізде жатыр. Әкелеріміз қуатты, сонымен қатар жауапкершілік ала біліп, мына бізді қоғамды бірге алға сүйрейтін күшке айналу керек деп есептеймін. Тізгінді мықтап ұстау керек дейсіз ғой. Енді ер азамат азамат деген атқа лайық болу керек, сонда ғана дұрыс болады. Тамаша. Мықты әке болу үшін отбасының мықты билеушісі болуымыз керек, өзіміз үлгі болуымыз керек деп есептеймін. Балаға да, балаға да, басқаға да. Көп рахмет. Жаңағы Құнанбай мықты болғаннан Абайдай тұлға туды. Және де Абай дәл қазіргі уақытта бүкіл қазақ қоғамына үлгі. Абайдың аттап кететін ешкім жоқ қазақта. Сондықтан да Құнанбай сондай болмаса, андай Абай болмайтын еді. Соны да ұмытпауымыз керек, құрметті көрермендер. Мықты Абайдай ұл өсіреміз десеңіз, Құнанбайдың тәртібі, Құнанбайдың қаталдығы, Құнанбайдың жұмсақтығы, Құнанбайдың мықтылығы керек. Сондай мықтылар көп болсын. Көп рахмет келгендеріңізге. Өмірде адам адами құндылығын берік сақтап, тура жолдан таймай күн кешудің өзі тәрбие деген қасиетті сөзге сайып келеді. Ұлттың ұлылығы жастайынан әке мен шешенің берген дұрыс өнегелі тәлімінде жатыр. Әр отбасының тізгінін ұстаған әкелер аман болсын дейміз, келесі кездескен шағайын.